жігіт өнер әлеміне жаңадан қанат қағып келе жатқан жас әнші Бекнұр. Талайдың жүрегін «Мені ұмыт» әнімен баурап үлгерген өнерпазды бірі ән арқылы, енді бірі кескін келбетімен таниды. Ал ол ән шырқағанда кейбір тыңдармандары Қайрат Нұртасқа, Ернар Айдарға ұқсатып жатады. Алайда өзіндік ән айту мен кино стилі бар екенін тілге тиек еткен өнер иесі әлі күнге стилист мамандардың көмегіне жүгінбегендігін жасырып қалмады. Енді жұмыс жасамасақ, бұған дейін біз әлі стилистермен жұмыс жасаған жоқпыз. Өйткені барлық киім үлгісі, шаш үлгісі бәрін өзімнің арт директорым екеуміз ойласып, өзіміз шешіп, киімдерді өзіміздің қалауымызша тіктіріп, неғылып жұмыс жасадық. Енді Алла қаласы тек қана стилистермен жұмыс жасаймыз деген айтамыз. Адам көркі шүберек деген қағиданы үнемі есте сақтайтын Бекнұр алдағы уақытта стилистердің көмегіне жүгінуді жоспарлап отыр. Егер стилистер имиджді мүлде өзгерту керек деп шешсе, қандай киім алатын болсақ, шашты қалай жасайтын болсақ, ең бірінші продюсерден сұраймыз. Ал егер де шашыңның түсін ауыстырып таста десе, білмеймін енді, мен келіспейтін едім өзім. Әзірше тек сұлулық салондарына барып шашын қысқартады екен. Өзге әріптестері сынды қас жылу косметологиялық процедураларға барғанда ұнатпайтынын айтқан әнші ер азаматтың сұлулығы жүрегімен істеген ісінде екендігін алға тартты.